Алматыда да 3 жылдық жалақысын алмаған жұмысшылар бас көтерді. 9 қабатты үй тұрғызып, еңбекақыларын ала алмай жүрген топқа заң орындары да қалалық әкімдікте көмектесе алмапты. Татуга құрылыс компаниясы қазынадан бөлінген 278 миллион теңгеге мемлекеттік бағдарлама бойынша үй салып, бірақ жұмысшылардың жалақысын беруді жөн көрмепті. Амалы таусылған құрылысшылар толық бітпеген үйді басып кіріп мекен етуде. Алматының Алғабас ықшамаудандағы құрылысы бітпеген бұл үй халықтың көз жасымен тұрғызылған үй деп аталады екен. Олай деп айдар таққандар 3 жылдық еңбекақысын ала алмаған жұмысшылар. Айтуларынша қол жетімді баспана бағдарламасы бойынша салынған бұл үйге бюджеттен 278 миллион теңге қаржы бөлінген. Талай жұмысшыны қан қақсатып айлығын бермей қойған Татуга серіктестігі қазір іздеуде екен. Ал наразы топ заңның орындалмауына күйінеді. Заң жоқ. Ал заң қазіргі жағдайда біздің жағымызды алып тұр. Бірақ сот орындалмайды. Сот орындаушы орындай алмайды. Оған себеп. Акимат заказчик, аналардың атында дүние мүлік жоқ дейді. Табан ақы маңдай терінің өтеуін ала алмаған жұмысшылардың көбі күдер үзіпті. Тіпті өмірден өтіп кеткендер де бар дейді жиналғандар. Бірнеше мәрте қалалық әкімдіктен де араша сұрап барыпты. Сотқа шағымдан 2 мәрте жеңіп те шыққан. Алайда арман болған еңбекақыға қол жетер емес. Амалы таусылған жұмысшылардың біразы 9 қабатты үйді басып кіріп, уақытша мекендеп жатыр. Құрғақ сөзбен жол айтып отыр, әні беремді, мені беремді. Мені беріп отқан салған үйіміз мынау мына. Дайын бәрі вақыт. Болды сол ақшамызды деп отырмыз, ақшамызды ғана үйімізді бір комнаттан үй берсін бізге. Барлық тиісті құжаттарын құшақтаған жұмысшылар жалпы сомасы 25 миллион теңгедей қарызымыз бар дейді. Үлкен науқан алдында билік өкілдері тарапынан қандай да болса көмек болар деген үмітте. Егер нәтиже болмаса, халықаралық ұйымдарға қайырылуды жоспарлап отыр. Жарас Ниязбек, Данияр Жүсіпов, Информбюро 31 арна, Алматы.